Сәлеметсіздер ме? Мен Мұнайлы ауданы өнер мектебіне қарасты Тайбур ауылы клубы қолөнер жетекшісі Төлепберген Ләззаттын. Мен бүгін сіздерге жүнмен жұмыс жасауды үйретемін. Ол үшін бізге губка қажет, фетрмата қажет, жүн қажет. Жүнді кірістіретін ине. Ал енді бүгін жұмысымызды бастау үшін фетрматамыздың бетіне Қазақстанның туының суретін бейнелеймін. Суретті фетрматамыздың бетіне салып болдық. Енді осы салған суретімізді жүнмен толтырамыз. Осындай алып жүлдерді кірістіріп отырамыз губканың үстіне. Енесін өте абайлап пайдалану керек, өйткені сынып кетуі мүмкін, өте енесі нәзік болып келеді. Жүнмен жұмыс жасағанда қауіпсіздікті сақтау керек. Бұл инесі өте нәзік болып келеді. Қиғаш қылып жүнді фетраға кірістіру керек. Астында губка бар. Сол үшін ұқыпты, әдемілікті талап етеді. Жүнді рет-ретімен сала білу керек. Бұғанда күннің нұрын толтырып жатырмыз қазіргі. Жүнді бұлай шешіқтап аламыз, бек жағынан керіп отырып, енді құран құсымызды бейнелейміз. Бұның бәріне инемен кірістіріп шығамыз, мана салған суретімізге. Жүнмен жұмысымызды аяқтадық, енді жиектемемен жиектедік. Бұны енді әртүрлі мақсаттарға пайдалануға болады. Стенкілерге қоюға болады, көрмеге қоюға болады. Әртүрлі мақсаттарда әртүрлі картинкілер жасап шығаруға болады осылай жүнменен. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.